Елорданың туған күнін қазыналы Қарағанды жұртыда бар сән салтанатымен тойлап жатыр. Көңілді көпшілік облыс орталығындағы бас алаңда мерекелік концертті тамашалауда. Дәл қазір осы ортадан аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Ардақ, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Арқадағы ағайынның көңіл күйі қалай? Рахмет, Эльвира. Қайырлы күн, қазақ елі. Я Астана күні мерекесін арқа жұртыда кең көлемде тойлап жатыр. Бүгін күн мейлінше шуағын төгіп тұр. Халықтың көңіл-күйі көтеріңкі. Жалпы Елорданың туған күнін қарағандылықтар бір жұмадан бері тойлап келеді. Айталық апта басында Осакаров кентінде қымыз өндіретін жаңа кәсіпорынның тұсауы кесілген болатын. Сондай-ақ Ботақара кентінде су тасқынына зардап шеккен тұрғындарға жаңа баспананың кілті табысталды. Ал күні кеше қалада Саған Астана деп аталатын жеңіл атлетика эстафетасы өткен болатын. Тәуелсіздік алаңынан бет алған 7000-ға жуық тұрғын Теміртау қаласындағы тұңғыш президент мұражайына дейін жүгіріп барды. Ал дәл қазір орталық алаңда Астана асқақтай бер елім менің атты мерекелік концерт өтіп жатыр. Жергілікті өнерпаздар ән мен жырдың тиегін ағытуда. Мұнда орындалып жатқан шығармалардың дені елорда жайында. Сонымен қатар дәл осы күнді Астананың төл құрдастары марапатталып, естелік сыйлықтар табыс етілді. Солардың бірі Мадина Сализова дәл қазір менің қасымда тұр. Мадина, жалпы мені Астанамен бірге жасап келе жатсың. Осы мереке, жалпы осы күн маңызы сен үшін қаншалықты маңызды? Осы күні маған өте маңызды. Кішкентай болған кезде Астана жаңадан салынып жатқан болатын. Ал енді өзіңіз көріп жатқандай, ол өте әдемі қала болып кеткен. Енді болашақта мен сол жақта оқығым келеді және де жұмыс істегім келеді. Осы мереке күнімен барлық қазақстандықтарды құттықтаймын. Рахмет, Мадина. Астанамен бірге асқақтай бер. Ал Қарағандыда мерекелік шаралар бұнымен шектелмейді. Кешке дейін жалғасады. Қала тұрғындарын әлі де алда талай қызықтар күтіп тұр. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Эльвира. Рахмет, Ардақ, күндеріңіздің көңілді өтуіне тілектеспін. Бізбен Қарағандыдан тікелей байланыста әріптесім Ардақ Асылханұлы болды.